Енді осы және өзге де жаңалықтар жайында толығырақ. Жаңа жылдан бастап жанармай бағасы арзандайды. Еліміздің энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалин бүгін осындай жағымды жаңалық таратты. Осылайша дүйім жұртты тосын мәлімдемесімен елең еткізген вице-министр бензиннің ескі бағасын қайта орнатпақ. Әріптесім Талғат Уәли толықтырады. Соңғы уақыттарда тілшілерге берген сұхбаты тек бензиннің қымбаттауына қатысты болған бұрынғы мұнай және газ министрі, ал қазір энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалин бүгін көпшілікті таң қалдырды. Баяндамасын бензин арзандайды деп бастады вице-министр. Сөзіне сенсек, жаңа жылдан бастап АИ-92 маркалы бензин 128 теңгеден 115-ке, ал дизельдік отын 115-тен 107 теңгеге арзандамақ. Ал АИ-80 жанармайы бұрынғысынша 89 теңге болады, дейді Ұзақбай Қарабалин. Ресей Федерациясының салықтық жүйедегі өзгерістеріне сәйкес баға арзандайды деп болжануда. Дегенмен өзіміздің ішкі нарықты өз бензинімізбен толық қамтамасыз етуге әлеуетіміз жетпейді. Сондықтан әлі де бензин бағасы Ресейдегі мұнай өнімдерімен байланысты болмақ. Жағымды жаңалықты естіп, жүргізушілер қауымы да қуанды. Себебі соңғы кездері бензин бағасының өсуіне байланысты азық түлік пен қызмет түрлері қымбаттап кеткен болатын. Кішкене арзан болса, конечно, бізге қарапайым адамдарға. Дұрыс түсіру керек бензинді бәрі. Арзандасту керек бәрі. Арзан болу керек қой бәрі. Бізде де бар ғой нелер, енді бензин де бар, бәрі де бар ғой. Павлодардан да шығып жатыр. Бензин бағасының өсуіне байланысты қымбаттаған қызмет түрлерінің бірі жолаушылар тасымалы болатын. Қосалқы бөлшектердің қымбаттығы мен дизельдік отын бағасының өсуін желеу етіп, жолаушы тасымалдаушылар 60 теңгелік тарифті 90 теңгеге бірақ шарықтатқан еді. Осылайша Астана еліміздегі қоғамдық көліктердегі жолақы құны ең қымбат қала болып шыға келген. Бензиннің арзандауы жолақы құнына әсер етеді ме деген сауалымызды осы салаға жауапты шенеуніктерге де қойдық. Бірақ әкімдік өкілдері қазіргі 90 теңгенің өзі ең арзан тариф деп сендірді. Демек осы күнде қалады. Әлі де бұл расчет бойынша тасымалдау құны әлі де 90 теңгеден жоғары. Яғни бұрынғы 106 теңгеден болатын болса расчет оқысында тасымалдау құны жолаушыларды. Қазір әрі кеткенде 105-104 жарымға дейін ғана түсе алады. Дегенмен де энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалиннің бұл мәлімдемесіне қатты қуануға болмайтын сыңайлы. Себебі елдегі бензиннің бағасы ресейлік жанармай бағасына тікелей тәуелді болмақ. Демек Ресейде баға күрт көтерілсе, бұл бізге әсер етпей қоймайды, деді министрдің орынбасары. Талғат Уәли, Рахат Оспанов, 7 News.